Чапаев ауылында стрит-воркауттан аудан біріншілгі ұйымдастырылды. Байрақты бәсекеде барлық ауылдық округтің командалары өнер көрсетті. Ал бас жүлдеге су жаңа стрит-воркаут алаңы тігілді. Стрит-воркаут – бұл әуесқой спортшыларға арналған алаң. Түрлі белтемірлер тұрғындардың ашық аспанасында жаттығу жасауына мүмкіндік береді. Алғашқы рет ұйымдастырылған аудандық біріншілік мақсатты бұқаралық спортты өрістетіп, көше фитнесін дамыту болып отыр. Алдымен жиналғандар алдында Оралдың стрит-воркаут Уральск командасының мүшелері шеберліктерін көрсетсе, артынан 14 ауылдық округтің білекті жігіттері бақ сынады. Стрит-воркаут деген бұл енді көше жарысы деген мана деп аталады. Сондықтан да бұған мана тек қана кәсіби спортшылар емес, жалпы бұқара спортқа қатысуға мүмкіндігі бар. Мінекі бе аудан бүгін аудан әкімшілігі осыны ұйымдастырып бүгін және мына 4 миллионның мына спорт түрінің жорын осы бәйгеге тігіп жатыр. Қай ауылдық округ манағы жеңеді, сол манағы осы мына спорттық түрінің жорға ие болады. Біздер мені біздерде осы мына өзіміздің әріптестерімізбен Қалысбай Жамбыл ауылдық округінен өзіміздің манағы спортшыларымызбен бірге келіп өнерлерімізді көрсетіп жатырмыз. Пайда болғанына көп бола қоймаса да, стрит-воркаут елімізде кең қанат жаюда, әсіресе аталған спорт түріне деген қызығушылық жастар арасында жоғары. 150-ге жуық жасқа қатысқан аудандық біріншілік соған дәлел. Жарыстың ең басты мақсаты жастарды салауатты өмір салтына бұру. Және де стрит-воркаут енді өз аты айтып тұрғандай жұмыстан тыс уақытта, жұмыстан бос уақытта көшеде осылай осы жаттығулармен айналысу. Барлығы мұнда 6 жаттығу бар, 6 жаттығудан қатысады. Соңында барлықтарының жинаған балдардың ұпайлардың санын қосып, жеңімпаз анықтайтын болады. Біріншіліктің қорытындысы бойынша 3-ші орынға Жаңабұлақ ауылының командасы тұрақтаса, 2-ші орын Базартөбелік өрендерге бұйырды. Ал бас жүлдені Чапаев құрамасы қанжағасына байлады. Осылайша 4 миллион теңгенің стрит-воркаут құрылғысы аудан орталығында орнатылатын болды. Рауан Дәли, Владимир Лебатов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.